Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріміз. Апластикалық анемия ауруына шалдыққан 15 жастағы Айлита Топанға көмек қажет. Я хочу учиться, хочу быть здоровым. Ел теннисінің мықтысы әлемдік рейтингінің 68-ші орында орналасқан Ярослава Шведова қаламыздың спортшыларымен тәжірибесімен бөлісті. Вот очень хороший мастер-класс получился. Вот. 15 жастағы Айлита Топан апластикалық анемия ауруына шалдыққан. Өмірі қыл үстінде тұрған бойжеткеннің сауығып кету үшін Германияда 110 мың евроны құрайтын емді алу қажет. Бірақ жеткіншектің ата-аналарында мұндай қаражат жоқ. Өмірге деген құлшынысы зор Айлита қандай да бір ғажаптың болатынына сенімді. Болашақта медбике болуды армандаған ол қайырымды жандардың қол ұшын беруін сұрайды. Толығырақ Айман Сағатайдың бейнематериалында. Ана көрікті бойжеткенге шахарымыздағы әрбір тұрғыннан көмегі қажет. Германияда өткен күрделі отаға төтеп берген Айлита Қазақстанда қан алмастыру кезінде гепатит С ауруын жұқтырып алған. Аталған кезілге қажетті дауа қолданбаса асқынып кері әсер тудырады. Дертке шипалық болатын бір ғана дәрі тек Германия елінде бар көрінеді. Керекті 110 мың евроның 10 миллион 583 мың теңгесі жеткіліксіз болып отыр. Бұл жерде қарағандылық жастар да 15 жасар Айлита Топанның еміне қажетті ақшаны жинастыру үшін қамқор акциясын өткізді. Данная благотворительная акция проводится с целью сбора средств для лечения. Бұл қамқорлық акциясын жасай отырып, Қарағанды жұртшылығының атынан қандай да бір көмегіміз тисін деген мақсатпен жасап отырмыз. Өкінішке орай, Айлитаның дерті өте қауіпті. Оны дер кезінде емдемесе, ми жұмыс істемей қалады. Сондықтан аталған қаражатты қысқа уақыттың ішінде жинап беруіміз қажет. Қайғыға ортақтасқан жандар болса, көмектерін берулеріңізді сұраймын. Көрікті Айлитаның дертімен күресуге бүгінде барша қазақстандар атсалысуда. Өмір мен өлімнің жолында барын салып күрескен бойжеткеннің анасы өзін қоярға жер таппай, керекті қаражатты жинауға бар мүмкіншілікті жасап жатыр. Түн ұйқысын төрт бөлген анасы қайырымды жандардың көмегіне сенеді. Ал құрбыластардың қатарына қосылып оқуда асқақ арман еткен Айлита барша қазақстандардың көмегіне қамқор екендігін жасырмады. Здравствуйте, меня зовут Айлита. Сейчас я борюсь за свою жизнь после операции. Гепатит С не дает мне нормально жить. Я хочу учиться, хочу быть здоровой. И я верю, с вашей помощью мои мечты сбудутся. Помогите мне, пожалуйста. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда өткен республикалық аномастикалық ғылыми конференцияда аталмыш саладағы өзекті мәселелер талқыланды. Жиын барысында географиялық нысандардың атын мемлекеттік тілде жазу атауларда өзге тілдерге сауатты аудару мәселелер қарастырылды. Конференцияға белгілі ғалымдар аймағымыздағы сала басшылары қатысты. Конференцияда мәлім болғандай, Біріккен ұлттар ұйымының ережесінде әрбір халық латынша жазғанда ұлттық тілде де дәл солай түсінікті жазылуға жет. Ал бізде латынша жазылғанда тілдік стиль сақталмай өзгеріп кетеді және бір атаудың өзі әр жерде әр түрлі жазылған. Қазақ тіліндегі атауларды орыс тілінің заңдылығына сүйеніп жазғанда тағы да мағынасы өзгеріп, күлкілі жағдайға соқтыруда. Ал атаулардың стандартты үлгісі ешқандай мекемеде тіркелмеген. Осы әділет министрлігінің интернет ресурстарын біреуінен таппадым осындай нұсқаулықты, немесе бір ережені, жүйені. Осы қалай жазу керек ағылшынша, латынша, қалай таңбалау керек деген. Яғни сосын кейін мен көші-қон департаментіне бір мамандық таппай қойдым осы Астанадағы. Сосын кейін мына біздің осыған қатысты Қазақстан Республикасының неке отбасылық туралы кодексі бар. Онда да жоқ бұл. Қалай жазу керек, қалай қою керек деп. Мамандардың айтуынша, аномастикалық атауларды зерттейтін мамандандырылған орталық жоқ. Сондықтан арнайы атауларға сараптама жасайтын бір орталық құрылуы тиіс. Облыста аномастикалық атаудың елді мекендер бойынша 78% мемлекеттік тілде, 14% қисынсыз атаулар. Ал көше атауының 35% мемлекеттік тілде белгіленсе, 28%-на қисынсыз есімдер берілген. Осындай себептерден атауларды өзгертуде терең зерттеулер жасалып, шешім шығарылу керек. Бір облыстан мектепке мысалға социалист еңбегері қойшының атауын беруге республикалық комиссияға. Ал қойшының атауын мектепке бердік. Енді ол мектеп ертең мұражай ашқысы келеді. Сол қойшының бір айтқан өнегелісін, сөзін, ісін көрсеткісі келеді. Сонда 100 қойдан 100 саулық ал деп қой мен қошқардың суретін салып қоямын. Көбінесе облыстық мәслихатқа елді мекен көше атауын өзгертуге 30-40 атау тізілген тізім келеді. Ал халық қалауларының бәрі бірдей сала маманы емес және жергілікті адамдай мәселені толықтай түсінбеуі мүмкін. Сондықтан бұл жағдайды жергілікті атқарушы органдар мен арнайы мамандар қарастыруға қажет. Тіл комитеті айтатынымыз, сіздердің анау әкімшілік аумақтарға беретін биліктерге, местный билікке бергенсіздер, бірақ
издержки противовестерді жасамағансыздар. Соның салдарынан мынау қазір аномастикада үлкен, қазір аудандарда, облыстарда үлкен мәселелер туындайды. Соны жақсылап шешіп алу керек. Аномастикалық атау ұлттық сана-сезімнің деңгейін білдіреді. Сондықтан да атауларды өзгерткенде халқымыздың тарихи, мәдени, географиялық құндылықтарын ескере келіп, өте үлкен парасаттылықпен жұмыс жүргізілуі тиіс. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббас, Марат Күлтенов, бірінші Қараған телеарнасы. Облысымызға қарасты жастарды патриоттық сезімге баулу мақсатында құрылған клубтар жыл соңында өтетін республикалық форумға дайын. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тікелей бақылауында болатын әскери сала мамандары ақпараттық тұрғыда жастарды жауынгерлік өмірдің қыр-сырымен таныстырып келеді. Осындай мақсатта бір топ әскери қызметкерлер нөмірі 77-ші мектепте болып, алғашқы әскери дайындық ұстаздарымен оқушылармен тілдесіп қайтты. Жастарды әскери салаға бейімдеу процесінде оқушылар Қазақстан Республикасы қарулы күштері түрлерінің қызметін әскери қызметпен азаматтық қорғаныс негіздерінен мағлұматтарға қанықты. Сонымен қатар келешек жас жауынгерге қажет болатын білім мен практикалық дағдыларды меңгеруге мүмкіндік алды. Жастар әскери саланы игерген білімдері мен икем дағдыларын пайдалану арқасында тез арада жауынгершілік міндеттерін орындауға төселді. Өзіне сеніп тапсырылған қару-жарақ пен әскери техникаларды басқаруға дайын болу қажет дейді топ құрамындағылар. На желтоқсан айының басына қарай республикалық үлкен форум өтеді патриоттық клубтардың. Со патриоттық клубтардың Қарағанды облысының балалары дайындалып, со форумға қатысуға дайын қазір. Мұғалімдер де, және балалар да дайын. Әскери патриоттық тәрбиелік шаралардың жүргізудегі басты міндет жасландарды еліміздің тұтастығы мен беріктігін, оның тәуелсіздігін нығайту, оны қорғауға қандай жағдайда әзір тұру керектігіне бағдар беру. Әскери антқа сәйкес әрбір жас азамат өзінің отан алдындағы әскери борышын адал орындау қажеттігінде терең түсіне білген жөн. Сол үшін алғашқы әскери дайындық негіздерін толық игеру қажеттігі де тақырып ауқымынан тыс қалмады. Поэтому эта работа должна быть подниматься на всех уровнях, начиная со школы, кончая. Біз осыған ұқсас шараларды қала саябақтарында өткізіп, жастармен жұмыс жасап келеміз. Жастар әскери ісін және азаматтық қорғанысын негіздерімен, әскери жарғылардың негізгі талаптарымен танысты. Олар жергілікті жерде бағдарлау тәсілдерімен танысып болып, азимут бойынша қозғалудан үйренді. Қорғанудың жолдары, жеке және ұжымдық қорғану құралдары мен олардың қабілеттері және тағы да басқаларды танып білген жөн. Әскери патриоттық тәрбие жауынгерлердің қызметін өтеуге қажетті қасиеттерін қалыптастыру, дұшпанды жеңіп шығуға дайындығы мен қабілеттігін арттыруға бағытталған. Жастарға жоғары имандылық, жауынгерлік қасиеттерді әскери моральдық рухты сіңіру басты міндет. Осындай жастардың рухтарын ояту мақсатында өткізілген шаралардың жетістігі боларына сенімдіміз, дейді ұйымдастырушылар. У нас мероприятие называется «Развитие военно-патриотических». Бұл жұмыстардың барлығы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен бекітілген Қазақстанның жаңа әскери доктринасындағы маңызды көзқарастар жүйесінің бірі. Қазақстан Республикасы азаматтарына патриоттық тәрбие беруге арналған мемлекеттік бағдарламасы негізінде қарулы күштердегі басқа да әскерлер мен әскери құрылымдардағы идеологиялық жұмысты жандандыру керектігі айқын көрсетілген. Соны жастардың санасына сіңіру басты міндет. Әрине, жақсы нәтиже шығарына сенім білдіреміз. Алдағы уақытта осы әскери жұмыстарды насихаттауға топ құрамы өзге де аудан қалаларды аралап шықпақ. Ал ұйымдастырушылар болса, отанға деген адалдық, сүйіспеншілік және өзге де халықтарға достық сезімдерін қалыптастыруға бағытталған шараға ден қояр жастардың көбейетініне сенімдері мол. Мақсат Бисенаев, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив».
Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtech не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Шахарымызда алғаш рет сатиралық үлгідегі стендап батыл азы қойлар байқау өткізілді. Сайысқа жалпы 8 адам қатысты. Байқаудың шартына сайыскерлердің іс қимылы мен сөзге шешендігін, жан-жақты шеберлігін қазылар алқасындағы белгілі өнер шеберлер бақылады. Байқау барысында сайыскерлер жеке-жеке шығып, авторлық монологтарын оқыды. Сонымен қатар тауанасында ойлап тапқан қысқадан нұсқа әзілдері мен көпшіліктің көңілін көтеруге тырысты. 8 үміткер өздерінің бар өнерін ортаға салды. Көрермен қауым әрбір сатира сардарының қойылымына ерекше ықылас көрсетті. Стендап это жанр юмора, где стендап-комик выходит на сцену и стендап әзіл сықақты монолог түрінде оқу. Сол монолог арқылы бар шеберлігін көрсетіп отырып, елді күлдіру. Онда қоғамдық немесе жеке өзінің мәселесі айтылуы мүмкін. Сайыскерлердің де бұл жанрда өзіндік қолтаңбасы бар екенін байқап отырмыз. Бәлкім жанашылдығымен де халыққа ұнап отырған шығар. Ел алдына шыққан соң аудиторияны егеріп әкету, көрерменді мойындату кез келген жанның қолынан келе бермес анық. Ол үшін де сахнаның қасиеті мен киесін ұғынып, бар жан дүниесімен ойнау қажет. Кәсіби шеберлік және шынайылықпен ғана көпшіліктің сүйіспеншілігінен бөлене аласың дейді сайыскер Бағдат Жарқынбаев. Мне помогал Рустам, то есть он помогал сочинять какие-то шутки. Маған Рустам көмектесті. Қандай әзіл айту қажет, қайсын айтып, қалай ойнау керектігіне бағыт-бағдар берді. Ал мәтінін күнделікті өзіміз өмірде көріп жүрген жағдайға сай құрадым. Бұрында сахнаға шығып жүрдім. Алайда бұл сайысқа бірінші рет қатысып отырмын. Әзіл сықақ майталмандары саяси әлеуметтік мәселелерді, қоғамдағы барлық жағдайды сын садағын әліктерді. Әзілкештер қоғамдағы келеңсіздіктерді қалжыңмен ақ емдеуге болатынын дәлелдеді. Жақсы өнер көрсеткендер сыйлықтармен және 10,000 теңгенің айналасында қаржылай марапатталды. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбек, Марат Күртенов, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Стрит воркаут атты көрмеде өнер көрсету спортының кеншілер шаһарында тұсау кесіліп, осы спорт шеберлері қала тұрғындарына мастер-класс өткізді. Қазіргі уақытта көше спортына деген жастардың қызығушылығы оянып, республика бойынша 2000-нан аса қатысушылар жинаған. Сонымен бірге 1 желтоқсан күні Астана қаласында әлем біріншілігі өткізілмек. Керме спорты Қарағанды аумағында 2010 жылдан бері қолға алынып, жүздеген спортшыларды дайындап шығарған. Бұл спорт түрімен көбінесе бұрынғы спортшылармен теріс жолға түскендер айналысады екен. Кеншілер шаһарында 81 спорт түріне қолдау көрсетілсе, енді стрит воркаутқа да ерекше назар аударылады. Кермеде өнер көрсету спортын алғашқы болып қолға алғандардың бірі Ислам Вадургов. Ол чемпионаттарға қатысып, сонымен бірге жас спортшыларды дайындайды. Басында ешкім қызықпаған спорт түрі қазіргі уақытта үлкен сұранысқа ие екендігін атап өтті. Смотрите, можно с гордостью сказать, что мы уже входим. Қараңыздар, қазіргі уақытта біз бірінші орында келеміз. Ресей мен Украина бізден кейін келеді. Өзіміз керме спортынан фестивальдер мен чемпионаттар ұйымдастырамыз. Бірінші рет, 1 желтоқсан күні әлемдік турнир өткіземіз. Президент күніне орай. Стрит воркаут спортынан Елордада жалауын көтеретін әлем біріншілігіне 75 елден жиналған 500-ден аса керме спортының шеберлері келеді деп күтілуде. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов бірінші қараған телеарнасы. Ел теннисінің мықтысы әлемдік рейтингінің 68-ші орнында орналасқан Ярослава Шведова қаламыздың спортшыларымен тәжірибесімен бөлісті. Қарағандыға іссапармен келген Ярослава жанкүйерлерімен де кездесіп, қызықты сәттерімен бөлісті. Нет, это призор.
Атақты спортшының өнерін тамашалауға шахарымыздағы теннис спорты жанкүйерлерінің барлығы дерлік жиналған. Ярослава Шведовадан тәлім алған ниет білдіргендердің санында шек болмады. Жас спортшылардың мақсаты бір кәсіпқой теннисшімен тәжірибе алмасу. Для каждого ребенка это, конечно, большая честь, во-первых, сыграть с такой теннисисткой. Әрбір бала үшін атақты спортшымен ойна үлкен қуаныш. Жайғана ол кісімен бір алаңда тұрудың өзі бақыт. Бұндай шеберлік сабақтары жас спортшының есінде мәңгіге қалады. Атақты спортшы өткізген бұл шара Қарағандыдағы теннистің дамуына септігін тигізіп, жас спортшылар мен жаттықтырушыларды жігерлендіреді. Супер, вообще столько эмоций, очень понравилось, очень много детишек. Барлығы күшті, маған ұнады. Қарағандыда спорт дамып жатыр. Жас балалардың теннис ойнағанына қатты таң қалдырды. Әрі қарай бұлар ел намысына әлемдік аренада абыроймен қорғайтынына сенімдімін. Кеншілер қаласының тұрғындары қонақжай екен. Кеншілер шаһарына алғаш рет ат басын тіреген Ярослава Шведова енді Қарағандыға жиі келуді жоспарлап отыр. Тіпті спортшы аймағымыздағы теннистің дамуына бағытталған бірқатар жұмыстарды қолға алуды да сендірді. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтен бірінші қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескен шағай.